Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Даусым жақсы естіліп тұрса, жақсы естіліп тұр деп айтыңыздаршы маған. Даусым жақсы естіліп тұр ма? Неха, жазып жіберсеңіздер, жақсы естіліп тұр немесе онша емес естіліп тұр деп. Все, жақсы естіліп тұр. Уже 120 адам болдық. Бүгінгі прямой эфир, білесіздер, яғни жен пу деп аталады. Қазақстандағы қазақ ұлттық қыздар педагогикалық университеті Алматыда орналасқан. Сол университет бізге, яғни жол кезетке бір грантын, ішкі грантын берді. Өзінің, яғни сіздердің курстарыңызда қатысқан оқушылардың арасында бір оқушыға бере аласыздар деді. Сондықтан біз ол, яғни Жемпуды, оларды прямой эфирге шақырдық. Енді бұл прямой эфирде не болады, сіздерге айтып өтейін. Прямой эфирде ең алдымен қазір сол Қазақ ұлттық қыздар университетінен бір представителінен жалпы универ туралы бүкіл ақпаратты сұраймыз. Вот сондай болады. Және де прямой эфирде соңына дейін көріңіздер обязательно. Прямой эфирді соңына дейін көріңіздер міндетті түрде, себебі соңында біз соңына дейін қараған адамдардың арасында, яғни пластик. Так, неге көрінбей тұр деп жатыр? Түрін көрінбей тұр деп жатыр. Не екен білмедім. Түрім қазір қалай? Аха, көрініп тұр, көрініп тұр. Все, о, мне қазір енді жақсы көрініп тұр, себебі жатыр. 150-дей адам отыр екен. Енді былай істеңіздер, егер көрінбей тұрғандар болса, мне қазір жазып жатыр астына. Шығып прямой эфирден қайтадан кіріп көріңіздер, мүмкін сол кезде жақсы болып қалар. Все, тема деген комментарийлер кетіп жатыр. Жалпы білесіздер ғой да, прямой эфир не туралы болатын. Қазір Қазақ ұлттық қыздар педагогикалық институтының университетінің, то есть бір қазір представителін шақырып, сонымен сөйлесетін боламыз. Ең соңында біздің ОБТ дайындық курсымызға 3 айлық, енді 3 ай қалды ОБТ-ға дейін. ОБТ курсымызға бір орын ойнататын боламыз, яғни бір орын тегін беретін боламыз. Онда біздің соңғы посттағы комментарийлердің арасынан таңдаймыз. Все, давайте, бізге Қыздар университеті запрос жіберіпті. Саламатсыз ба? Қайырлы кеш, саламатсыздар ма? Есіміңіз, өзіңіз таныстырып кетсеңіз. Менің есімім Берік Нұржамал Төрейханқызы, Қазақ ұлттық қыздар педагогикалық университеті қабылдау комиссиясының маманы боламын. Жақсы. Енді қазір біз бұл прямой эфирімізде Қазақ ұлттық қыздар университеті туралы бүкіл ақпаратты біліп алсақ, сосын жалпы бізге бөлген ішкі гранттарыңыз туралы сұрасақ, және де бүкіл ақпаратты сізден сұрап аламыз осы прямой эфирде. Мен қазір кішкене қазір көрермендерімізден сұрап алайын, бүкілі дұрыс па, видео жақсы көрініп тұр ма, дауыс жақсы естіліп тұр ма, сіздің дауысыңыз жақсы естіліп тұр ма, одан кейін комментарийді өшіріп тастаймын. Аха, все, комментарийлер жақсы болып отыр, соған қарағанда бәрі жақсы сияқты. Все, комментарий өшірдім. Енді бізге Қазақ ұлттық қыздар университеті бізге қызық нәрсе. Ол жерде себебі басқа университетте сияқты қыздар да ұлдар да оқымайды, мен білуімше, иә? Ата айтып тұрғандай тек қана қыздар оқиды. Иә, бұл ерекшелігіміз, даралығымыз басқа отандық жоғарғы оқу орындарынан.
біздің оқу орнында тек қана қыз балалар оқиды. Аха. Яғни енді ер балалар сабақ береді, жұмыс атқарады, бірақ студенттер тек қана қыз балаларды қабылдаймыз. Аха. Не үшін олай? Арнайы өздеріңіздің бір миссияларыңыз бар ма? Бір қазақ қыздарын бір білімді, тәрбиелі қазақ қыздарын шығарамыз деген бір миссияларыңыз бар ма? Иә, ол мақсатта бар, бірақ алайда бұл 1944 жылы негізі қаланған институт, қыздар институты. Негізгі мақсат сол ауыл қыздарына білім беру мақсатында ашылған университет. Сол мақсатта әлі сол мақсатты алға қойып жұмыс істеп келе жатыр. Енді 75 жылдан аса тарихы бар іргелі дара қазақ қыздарына арналған университет. Ерекшелік, содан ерекшелік. Енді университеттің атында педагогикалық университет деген тіркес бар. Соған қарағанда көбінесе сіздер мұғалімдерді даярлайсыздар, иә? Негізі иә, бастапқы бағыт педагогтарды даярлап шығамыз. Алайда жалпы бакалавриат деңгейінде бізде 46 мамандық бар. Оның барлығы тек қана педагогикалық мамандық емес, оның ішінде ғылыми бағыты да бар. Бірақ көп пайызы педагогтарды білім беріп шығарамыз. Аха, мұғалімдікке байланысты бүкіл мамандықтар бар. Иә. Одан бөлек, мұғалімдік еместен бөлек қандай мамандықтар бар сіздерде? Мысалы жаратылыстану институтында бізде ғылыми биология, ғылыми химия, туризм мамандықтары бар. Яғни туризмді бітірген түлектер туристік агенттерде жұмыс жасай алады. Ғылыми биология, химияны бітірген түлектеріміз ғылыми институттарда да лаборант, бас лаборант сондай қызметкерлер атқара береді. Одан кейін өнер және менеджмент институтымызда біздің хореография мамандығымыз бар. Яғни оларды бітіріп шыққан түлектер хореограф та болып жұмыс істей береді, яғни биші болады. Міндетті түрде ол мұғалім болады деген сөз емес. Және тағы да басқа институттар мен жоғары мектептерімізде сондай мамандықтарымыз бар. Мына жалпы сіздердің тағы да аттарыңызда ұлттық деген тіркес бар екен. Жалпы ұлттық университеттің басқа университеттерден айырмашылығы қандай? Ұлттық университеттің басқа университеттерінің айырмашылығы ішкі саясатта бұл жаңағы бітіруші түлектерге шекті балл жоғарылау болады. Мысалы осы соңғы жылы 70 балдан 65 балдан жоғары жинаған студенттер ғана қабылдай алдық. Ал басқа мемлекеттік және мемлекеттік емес жоғары оқу орындары 50 балдан жинаса да студенттерді қабылдай алды. Біз енді оған біздің статусымыз оған рұқсат бермейді. Сонымен қатар шетелдік серіктестер өте жоғары болады. Шетелмен байланыс күшейе түседі. Қос дипломдық бағдарламалары бар. Енді қазір оны қазір алда айта береміз. Сондай мүмкіндіктерді береді бізге. Жақсы. Енді бағана шектік балл деп кеттіңіз. Осы 2021 жылғы бітіретін түлектерге байланысты. 2021 жылғы бітірген түлектер қанша балдан бастап түсе алады? Шектік балл қанша болшы? Әлі министрліктен ондай постановление келмеді, қаулы. Мен қазір түсуші талапкерге 2020 және 2021 талапкерлерге арналған қаулы бойынша ақпарат бере аламын. Педагогикалық бағыттағы мамандықтарға біз 70 балдан жоғары жинаған, минимум 70 балдан жоғары жинаған талапкерлер құжаттарын қабылдай алдық. Ал педагогикалық емес бағыттағы мамандықтарға 65 балдан жоғары жинаған талапкерлерді қабылдадық. Сонымен қатар әр пән 5 баллдан жоғары болу керек. Яғни 2 деген баға болмау керек. Енді бағана өзіңіз қозғап кеттіңіз, осы жерде айтып кетейік. Қос дипломдық бағдарлама деген қандай бағдарлама, және шетелде қандай мықты университеттермен жұмыс істейсіздер? Сосын бағана бір семестрге шетелдегі бір университетке жіберетін мүмкіндіктеріңіз бар ма? Жылына қанша университет студент жіберіп жатырсыздар? Сол туралы ұзағырақ айтып берсеңіз. Иә, жалпы қос диплом бағдарламаны айтып кетейін. Бізде бакалавриат және магистратура деңгейінде қос дипломдық бағдарламалар бар. Енді барлық мамандықта жоқ, кейбір мамандықтарда бар. Оның мысалы жаратылыстану институтында биология мамандығында бізде магистратура деңгейінде қос дипломдық бағдарламамен біздің магистранттар шетелде білім алып келе алады. Яғни педагогикалық бағытта оқитын магистрант бірінші оқу жылын біздің университетте оқиды. Өзі бар негізі оқу мерзімі 2 жыл магистратурада. Ал екінші оқу жылын Америка Құрама Штаттары Миссисипи алқабы мемлекеттік университетінде білім алады. Сол жерде бір академиялық оқу жыл білім алады.
сол жерді қорғап келеді, бағаларын жауып, сол жердің жергілікті дипломын алып, елге оралады. Елге оралғаннан кейін университеттің қабырғасында осы жерде жұмысын қорғап, біздің де университеттің дипломын қатар алады. Сонда нәтижесінде бір екі оқу жылында екі дипломға ие бола алады. Түсінікті. Енді сізді педагогикалық университет болғаннан кейін, Мен да ұлттық осыны естіп болғаннан тұрмын. кейін, сіз ақырын қатып жатырсыз кішкене. Қазір нормально болды ма сізде? Мен қазір кішкене апайымыз қосылғанша комментарийлерді ашып қойдым. Сіздер жазыңыздаршы, сіздерге бәрі нормально ма? Мен дауысым естіп тұр ма? Сіздерден байланыс үзіліп қалған сияқты. Маған қазір сіздің дауысыңыз естіліп тұр. Жақсы, мен де маған да сіздің дауысыңыз естіліп тұр. Окей. Мен комментарийді өшіртсейін. Енді қараңыз, сіздердің университеттеріңізді бітіргеннен кейін көбінесе оқушылар, яғни бағанағы оқыған мамандығы бойынша мемлекеттік мекемеде жұмыс істеуге міндетті деген сияқты нәрселер бар ма? Тағы да айтып кетейін, енді бұл соңғы, әлі келесі жылға оқу, осы жылға абитуриенттерге әлі қаулы шықпады. Алайда біз 390-шы қаулыға келсек, педагогикалық мамандықтағы мемлекеттік білім тапсырмасы, яғни грант негізінде оқыған түлектер оқуын аяқталғаннан кейін 3 жыл солды өтеу қажет мемлекеттік мекемелерде делінген. Қазіргі таңда министрлікте кішкене бұл қаулыға өзгеріс енгізіліп жатыр. Сондықтан мен қазір нақты ресми түрде бұл қаулы шықпағандықтан мен ешқандай мынандай өзгеріс енді деп айта алмаймын. Соңғы ақпарат бойынша осындай болды. Қазіргі кезде мүмкін ол мемлекеттік емес органдарда да жұмыс істеуге мүмкіндік беруі мүмкін. Себебі біз білеміз, көп жоғарғы оқу орындары мемлекеттік болсын, ұлттық болсын, жеке меншікке ауысып жатқан, яғни науға ауысып жатыр. Сондықтан мүмкін оны кішкене жеңілдетуі мүмкін. Оны тек деген күтемін. Мен сізге қазір енді бір ұзағырақ не берсем деп тұрмын, мүмкіндік берсем деп тұрмын. Сіз өзіңіздің, яғни GMP-дің басқа университеттерден қарағанда бір артықшылығын айтып түсіндірсеңіз бізге, не үшін бізді қазір көріп отырған түлектер 2021-дің біздің курсымызда оқып отырған оқушылар 11-ші сынып не үшін GMP-ді таңдау керек, басқа университеттерден қандай айырмашылығы бар, осы туралы жалпылама ұзағырақ айтып берсеңіз. Өте жақсы сұрақ. Енді көп ерекшелікке тоқталмай ақ, ең басты ерекшелігіміз біздегі қазір шәкіртақы. 2020-2021 жылға түскен түлектер қазіргі таңда барлығымыз білеміз, студенттер онлайн оқып жатыр. Ал біздегі университет ерекшеліктерінің бірі, гранттық негізде оқитын студенттерге 3 мезгіл тегін тамақ беріледі. Яғни грант 4 жыл бойы грантта оқыған студенттер 3 мезгіл университеттің корпусында арнайы асханасы бар, сол жерде тамақтанады 3 мезгіл күніне. Қазіргі таңда карантин кезінде онлайн оқып жатыр. Педагогикалық мамандықтағы студенттерді білеміз, баршамыз 42.500 теңге шамасында шәкіртақы алады. Және де оған қосымша біздің университеттің қабырғасында білім алып жатқан бірінші курс студенттерінің жеке счетына жаңағы тамақты ақшалай төлем ретінде әр студенттің счетына түсіреді. Сонда жалпылама айтқан кезде әр студент айына 80 мыңнан жоғары шәкіртақыға ие болып отыр. Яғни бұл басқа вуздарда бұндай мүмкіндік жоқ. Сонымен қатар екінші жаңағы қос дипломдық бағдарлама. Бұл қос дипломдық бағдарлама соңғы 1-2 жылда ғана енді басқа отандық вуздарда пайда бола бастады. Бірақ осы уақытқа дейін бізде 6-7 жылдан көп болды. Бұл бағдарламамен біз жұмыс істеп келе жатырмыз. Ең бастапқы серіктестеріміз бұл Америка Құрама Штаттарында оқып келе алады біздің студенттер. Түркия Республикасында оқып келе алады. Қытай мемлекетінде, сонымен қатар Ұлыбританияда, Лондонда
білім алып, дипломдарына да ие бола алады. Одан кейін барлық бірінші курсқа түсетін студенттердің ата-аналарын да өздерін де толғандыратын мәселе тұрғын мәселесі, яғни жатақхана мәселесі. Біз барлық грантта да оқитын, ақылы негізде оқитын студенттерді 100% жатақханамен қамтамасыз етеміз. Жалпы университетте 7 жатақханасы бар, 3 оқу корпусы бар, барлығы бір жерде орналасқан. Яғни қаланың мына бұрышы мен мына бұрышында емес, барлығы бір жерде өте жақын орналасқан. Сол жерде біз 4 жыл бойы жатақханаға жайғасып білім ала алады студенттер. Одан кейін білім алып болып, дипломын алған түлектеріміз, статистикаға сүйенсем, 95% жұмыспен қамтамасыз етіледі. Яғни барлығы жұмыс тауып, жұмыс істеп жатқан жайы бар. Басқа университеттердің енді мысалы үшін біз білеміз иә, КазГЮУ деген университет бар. Ол университетте көбінесе бағанағы юрист, адвокат, сот деген сияқты мамандықтарды жақсы оқытады. Сонымен сол мамандықтар арқылы елге танымал. Жалпы GMP университетінде ең жақсы бағанағы басқа университеттерде олай оқытпай тек бізде ғана ең мықты мына мамандықты оқытамыз деп айтып өтетін мамандықтар бар ма? Барлық мамандық деп айта аламын, мен 100% сенімді. 46 бакалавриатта 46 мамандығымыз бар, 47 мамандығымыз. Бізде 3 деңгейлі оқыту бар. Әр институт пен жоғарғы мектебімізде өзінің ерекше лабораториялары, орталықтары, кешенді орталықтары бар. Жалпы университетте 2 жоғары мектеп, 4 институт жұмыс жасайды. Бұрынғы тілменен жалпақ тілмен айтсақ факультет дейміз. Біз енді жаңа ауысқаннан кейін бұлардың атаулары өзгерді. Яғни 6 факультетіміз бар. Мысалы, жаратылыстану институтында биология, химия, география мамандығындағы студенттер оқиды. Онда арнайы бізде химия, биология кешенді зерттеу орталығы бар. Онда соңғы заманауи зертханалық заттармен жабдықталған. Онда біздің студенттер де магистранттар, докторанттар да өзінің ғылыми жұмысын атқара алады. Соңғы заманауи техникалармен. Одан кейін физика, математика және цифрлық технологиялар жоғары мектебіміз бар. Ол жерде біздің өзіміздің технопаркымыз бар. Онда ең бас зертхана робототехника зертханасы бар. Ол жерде тек қана студенттер, магистранттар, докторанттар ғана емес, сонымен қатар мектеп оқушылары да өзінің жобасын сол жерде атқара алады. Жоба жасап, отырып сол жерде жұмыс жасауға мүмкіндіктері бар. Одан кейін педагогика және психология жоғары мектеп бар. Онда өзінің жан шуағы психологиялық орталығы, түзету орталығы бар. Біздің студенттер ол жерде тек қана білім алып, практика, тәжірибе алып қоймайды. Сырттан егер де дамуында ақауы бар балаларды да біз студенттер және оқытушылар жоғары білікті емдейді. Арнайы түзету орталықтары бар. Дефектологтар жоғары білікті дефектологтар жұмыс жасайды. Ол жерде және Осы спорт дене дефектологияға шынықтыру мамандығы бар. байланысты. Онда білім алып жатыр. Қалай? Осы дефектология және логопед деп айтады ғой, яғни логопед осы дефектология деген екі мамандық бар ғой. Осы мамандықты қателеспесем сіздерде арнайы оқытады ма, или әйтеуір GMPU-да осы екі мамандықты өте жақсы оқытады деп естігем. Иә, жаңа айтып кеткенімде арнайы педагогика деп аталады. Бұл мамандық бұған соңғы 3 жылда сұранысқа өте жоғарғы мамандық. Атап айтқанымдай, бұларды бізде 2 түзету орталығы бар, жан шуағы психологиялық орталығы бар. Яғни тек қана теориялық білім ғана алып қоймай, сол орталықта басқа адамдарды қабылдаған кезде сол жерден біліммен қатар, теориясымен қатар тәжірибесін де алады. Ресурстық және инклюзивті білім беру орталығы бар. Яғни онда логопед, дефектолог, психолог және тағы да басқа емдік шара кабинеттері болады. Сонда біздің студенттер өзінің тәжірибесінен, кәсіби тәжірибелерінен өте алады. Сонымен қатар бізде өнер және менеджмент институты бар. Ол жерде бізде арнайы хореография, музыка, білім, мамандық. Сізге қалай естіліп отыр ма?
Сізде интернет жақсы Дауыс тұр ма? естіліп тұр ма? Сіздермен байланыс үзіліп кетті тағы да. Менде иә, менде Аха. жақсы істеп тұрмын. Барлық не көрініп тұр, бірақ сіздермен байланыс үзіліп қалды. Все жақсы. Мен сізден именно бағана студенттердің практикасына байланысты сұрасам. Студенттерді, яғни сіздер педагогикалық мамандық болғаннан кейін көбінесе практиканы қайда өтеді, қай жақта жасайды студенттер, сол жайлы айтып берсеңіз. Иә, ең бастысы педагогикалық педагогтар дайындап шыққаннан кейін бакалавр деңгейінде оқитын студенттер үшінші және төртінші курс кезінде қаладағы жоғарғы білікті мектептерде, лицейлерде және гимназияларда өтеді. Міндетті түрде педагогикалық практикадан өтеді. Яғни бастапқыда тек бақылау ретінде жүргізетін болса, кейіннен арнайы куратордың жаңағы бақылауымен, сынып жетекшісінің бақылауымен біз студенттерді арнайы сыныптарға бөлеміз. Олар сынып жетекші болады, қатар алып жүреді, олармен жоба жасайды. Сонымен қатар тағы да қосымша жұмыстар жасап, 3 ай, 4 ай, 2 ай жаңағы академиялық календарға байланысты сол жерден тәжірибеден өтіп келеді арнайы. Сонымен қатар биология мамандығында оқитын студенттер бізде далалық бірінші, екінші курсты далалық практикадан өтеді. Яғни зоология және ботаника пәндерінен бір апта өзіміздің қыздар университетінде бізде қапшағайда және де алмалы бақта Алматы облысында өзімізде арнайы жаңа агробиостанцияларымыз бар. Студенттерге жеке жағдай жасалған, төсек орны салынған, сол жерде бір аптадан жаңағы далалық практикадан өтеді. Жақсы. Жалпы өзіңіздің сол Жемпу университетін бітірген түлектер бар ма, бір атақты болған қазір енді ел жұрт танитын, елдің алдында жүрген, атап өте алатын? Елдің аузында жүрген иә өте көп. Қазіргі неде бізде Гүлнұр Оразымбетова, Тамара Асар, тағы ренжімеңіз, қайтадан үзіліп кетті ғой деймін, қайтадан да интернет. иә байланыс қайта қайта үзіліп тұр, не екенін білмей тұрмын менде, бірақ интернет құрметті оқушылар, сіздерге барлығы жақсы естіліп тұр ма? Қазір, именно қазір. Комментарийді ашып қойдым, комментарийге жазып кетсеңіздер болады. Енді қандай? Мен нормально көрініп тұрмын ба?
Аха. Егер әлі де қатып жатқан болса, бір шығып қайтадан кірсеңіздер болады. Мен қазір қыздар университетін қайтадан қосатын боламын. Нақты сұрақтарға мен жауап берейін сіздерге. Бастауыш сынып мұғалім бар ма? Иә, Қазақ ұлттық қыздар университетінде бүкіл педагогикаға, яғни мұғалімдікке байланысты мамандықтардың бәрі бар. Мешітте бір қыз жазыпты. Неге тек курсқа қатысқандар ғана ұтып ала алады ішкі грантты деп. Негізінде ішкі грантты ұту деген, яғни университет, ойлаңыздар, студенттерді оқытатын бір университет, ол кез келген адамға, әркімге, ма менің бір грантымды ойнатып берші деп бере алмайды. Оларға андай отқан жоқ қой, студент қайдан тапсам, оқушылар маған қалай келеді деген сияқты. Олар күтіп, мынандай оқушысыз отырған университет жоқ та. Сондықтан университеттер қандай адамдарға береді именно өздерінің ішкі гранттарын? Мына курста жақсы оқытады екен, мына курстың біз білім сапасына сенеміз, мына курсқа біз сенім арттырамыз деген оқушыларға, мына курсты бітірсе оқушы точно нормальный оқушы деген сөз деген секілді өздерінің сенім артату курстарына сол үшін ішкі грантты біз тек өзіміздің курсымызға қатысқан оқушылардың арасында ойнатып жатырмыз. Жақсы оқушылар, ренжімеңіздер, апайымыз қосылды. Мен қазір комментарийді өшіртсең. иә интернет желісі не шығарып тастады мені, қайтып қосылдым. Біз бағана кімдер туралы айтып отырық. Жалпы сіздерді бітірген оқушылардың жұмысқа қамтамасыз етілуі, яғни 95% деп айттыңыз ғой ең басында. Олар қай жерлерде жұмыс істейді? Және бір екі атақтыларын айтып жатыр едіңіз сіз. Иә, 95%пен біз жұмыспен қамтамасыз етіледі. Жалпы бұл процесс қалай жүреді? Яғни біз енді бітірген түлектерімізге жаңа тегі фамилиясымен бірге мына жерге жұмысқа барасыздар деп айта алмаймыз әрине. Оқу аяқталған мерзімге жақындаған кезде көктем айында біз енді қазір карантинге дейін болды бұл процестердің барлығы. Республикаға біз сұраныс жібереміз. Бізде арнайы бұлмен айналысатын бөлім бар. Яғни қай мекемеге қандай маман жетіспейді, қандай вакантты орындар бар, сол ақпаратты біз жинаймыз. Сонымен арнайы жәрмеңке болады, университеттің алаңында жәрмеңке болады. Алдымен онда гранттық негізде оқитын студенттерге беріледі ақпарат. Одан кейін ақылы негізде оқитын студенттер алады ақпарат. Соның негізінде бұлар мекемеге барып кездесіп, сол жерден жұмысқа тұрып жатқан жайлары бар. Одан кейін екінші жолы бар. Жаңа практикадан өтетін студенттер, педагогикалық практикадан жоғарғы курс студенттері өтеді. Үшінші және төртінші курстың студенттері сол жерде практикадан өтіп отқан мекеме, мектеп, колледж, лицей, гимназияларда өтіп жүріп, үш шақты келісімшартқа тұрады: университет, студент және мектеп. Ол келісімшарттың негізгі ішіндегі мақсаты жаңа білім алып жатқан біздің студент, практикадан өтіп жатқан студент оқуды бітіре сала сол мектепке, мекемеге жұмысқа алып қалады. Яғни алдын ала солай, егер көзге көрінсе арнайы, сол жерде өзінің жаңа белсенділігімен, білімімен көзге көрінсе, мекеменің өзі де арнайы сұраныс хатпен
алдын ала 1-2 жыл бұрын алып қалады. Ал жалпы білім бітіргеннен кейін жұмыс аймағы ол мектептер, бакалаврды бітірген студенттер мектептерде істейді. Одан кейін колледж, лицей, жалпы білім беретін орта мектептерде, сонымен қатар туристік агенттерде, арнайы психологиялық орталықтарында. Енді бар мекемелерде істей береді, мамандықты қалай бітіреді, сол мамандық қай жерге жеткіліксіз, сол жерге істей береді. Яғни арнайы шектеу жоқ, тек қана мына жерге болады, мына жерге болмайды деген. Ал атақты түлектерге келетін болсақ, ғылыми жағынан бізде ақын жазушылар өте көп бітіріп кетті бізде. Сонымен қатар енді қазір мектепте білім алып жатқан абитуриенттер біледі, әсіресе биология химия мамандығын таңдаған студенттер 6-шы, 7-ші, 8, 9, тіпті 10-шы сыныптың биология кітабын уже 2-ші жыл қатарына жазып келе жатқан арнайы өзіміздің түлегіміз, факультеттің деканы болған, Қазақстан Республикасы еңбегі сіңген ғылымына, дамуына, біліміне Жеңіс Жүнісбекқызы Қожантаева профессорымыз. Ол өзіміздің түлек, әлі де біздің университеттің қабырғасында білім беріп келе жатыр. 70-тен асса да. Сонымен қатар атаңызға айналған Рафиқан Нұртазина социалистік еңбек ері атанған, сонымен қатар Ұлттық ғылым академиясының 16 жыл басқарған Күләш Құнантайқызы, Ажар Ыбыраева, сонымен қатар біздің жоғарғы кеңестің депутаты болған Күленова, қоғам қайраткерлері Задырова, сонымен қатар өнерінің, біздің еліміздің өнерінің дамуына үлесін қосып жүрген Тамара Асар, Гүлнұр Өмірбаева, сонымен қатар Маржан Арапбаева, және де марқұм Мадина Ералиева да біздің университеттің түлегі болған қыздар. Түсінікті. Енді сіздерге грантқа түсе алмай қалса, жалпы орташа оқу ақысы қанша сіздерде? Әзірге педагогикалық бағыттағы мамандықтардың оқу ақысы жылына күндізгі бөлім 500 мың теңгені құрайды. Педагогикалық Апай сіз қатып жатырсыз ау деймін, қателеспесем. Тек менде ғана ма екен? Нормально болды ма апай сізде? Так. Апай, сіз қайтадан басынан кіріп қайтып келесіз ау деймін. Әлі де қатып жатсыз. Бағанадан бері дұрыс түсінбей жатқан сияқты, қазір прямой эфирден кейін біздің курсымызға бір орын ойнатылады. Ал грант конкурсы дегеніміз
қыздар педагогикалық университетіне бір ішкі грант берді бізге. Сол ішкі грант ол біздің курсымызға қатысқан оқушылардың арасында ертең маусымда белгілі болады. Яғни сіздер ұбыт тапсырмай тұрып жауап шығып қояды. Сіздер сол грантты иелендіңіздер ма, иеленбедіңіздер ма? 31 майға дейін біздің оқуымыз есептелген. Маусымның бірі, екісі, яғни маусымның ең алғашқы аптасында біз осы жемпудың ішкі грантын кім ұтып алғанын айтатын боламыз. Апай, сіздің интернетіңіз нормально болды ма? Негізі жақсы ұстап тұр, мен бірақ қайта-қайта шығарып тастап жатыр. Аха. Соңғы сұрағым қайталан қояйын. Комментарий өшіріп сен кетіп. Соңғы сұрағым болды менің. Сіздерде жалпы грантқа түсе алмай қалса, оқу ақысы қанша? Оқу ақысы педагогикалық мамандықтағы студенттерге 500 мың. Педагогикалық емес бағыттағы мамандықтар үшін 460 мың теңгені құрайды. Егер де мүлдем шекті балды жинай алмай қалған студенттер немесе 2 деген баға алып қалған студенттер, білеміз, ереже бойынша мемлекеттік немесе ұлттық университеттерге тіпті ақылы түрде де түсе алмайды. Оған да бізде жағдай бар. Егер де студент қалатын қалай болса абитуриент, бізде дайындық курсы бар. Дайындық курсына қалып, сол жерде 1 жыл 9 ай немесе 10 ай білім алып, ұлттық бірыңғай тестілеуді дайындалып, сол жерде тапсыра алады. Сонымен қатар ол жерде арнайы шәкіртақы да, яғни грант бар. Ол жерде де бізде білім беру гранты қарастырылған. Ол тек тілдік бағыттағы бөлімдерге. Ол дегеніміз не? Қазіргі таңда білеміз, біз жаратылыстану бағытындағы пәндерді мектепте үш тілде өтеді. Яғни қазақша, орысша мен қатар ағылшын тілінде де өткізіледі. Бізде физика және физика математика жоғары мектебі мен жаратылыстану институтында кейбір мамандықтарда ағылшын тобы да бар. Яғни жаңағы дайындық курсына биология және химия таңдау пәні бар абитуриенттер біздің дайындық курсына қалғысы келетін болса, арнайы емтиханнан өтсе, грантты жеңіп ала алады, 10 ай бізде білім алады, ұбыт-ға дайындаймыз, сонымен қатар сабақтарда жүреді кәдімгі ағылшынша, және де ай сайын 22 мың теңге шәкіртақын алып отырады. Бір жыл білім алып болған кейін ұбыт-ға тапсырып, оларға арнайы мемлекеттен грант бөлінеді, тек сол гранттық конкурсқа ғана қатыса алады. Бірақ ол мектеп бітірген студенттер арнайы қатыса алмайды, себебі ол үшін алдын ала ағылшыннан экзамен тест тапсыру керек, және сол экзамен тапсырған абитуриент туралы ақпарат министрліктің базасына ену керек. Сол кезде ғана сол базада болған студент абитуриенттер ғана ол гранттық конкурсқа қатыса алады. Жақсы. Апай, ұбт-дан шығармашылық таңдаған студенттер сіздердің университеттеріңізге қандай мамандық бойынша түсе алады? Иә, шығармашылық емтихан талап ететін мамандықтар да бар. Ол біздің өнер және менеджмент институтында хореография, дене шынықтыру және спорт, мәдени тынығу жұмысы, музыка мұғалімдерін даярлау. Осы мамандықтарға түскісі келген абитуриенттер бізде шығармашылық емтиханмен тапсыра алады. Шығармашылық емтиханға қалай келеді? Абитуриенттің тек қана оқу сауаттылығы және математикалық сауаттылықтан осы екі пәннен жинаған балы ғана есептелінеді. Сол сертификатпен біздің университеттің қабырғасына келеді де, қалаған қай мамандық шығармашылық емтихан талап ететін қай мамандыққа түскісі келеді, соған келіп құжаттарын тапсырады. Содан кейін шығармашылық емтиханның өзі екі этаптан тұрады. Соны тапсырып болғаннан кейін максималды балын алып, ары қарай гранттық конкурсқа қатыса алады. Ол жерде максималды балл бірінші бөлімі 40 балл, екінші бөлімі 40 балл, яғни 80 баллды алу қажет. Жақсы. Сосын сіздердің бағана педагогикалық мамандықтарға түсетін студенттер, қателеспесем, педагогикалық тест тапсыру керек, иә? Ол не тест, оны қашан тапсырады? Иә, арнайы педагогикалық тест тапсыру керек. Аха. Біздің университеттің деңгейінде ол тек біздің университеттің талабы емес, яғни ол білеміз, отандық кез келген педагогикалық мамандыққа түскісі келген абитуриент арнайы педагогикалық тесттен өту қажет. Әр университеттің өзінің жасаған тестімен. Біздің университеттің мысалында арнайы
зум арқылы өтеді тестті, және де жауабын сол кезде шығарып, және де справкасын біз онлайн беріп оттық. Яғни тек хатшылар да справканы біз студент, абитуриент бізге онлайн жібереді почта немесе WhatsApp арқылы, WhatsApp желісі арқылы. Біз солай қабылдап отырдық. Яғни біз мынажақтағы комиссия құрамы зум арқылы педагогикалық тест тапсырған абитуриенттерді өткен кезде шекті балынан базаға тіркеп отырды, тапсырды деп. Түсінікті. Демек, орталықтандырылған бір нәрсе жоқ, тек әр университет өзінің бір педагогикалық тестін жасап шығарып, сол бойынша қабылдайды, иә? Түсінікті. Ол жақта бір определенный бір балдар бар ма? Мына балдан асу керек деген секілді, 100 балл бар деген секілді нәрселер бар ма ол жақта? Оның, иә, оның өзінің арнайы шкаласы болады. Бірақ та бұл жерде де айтатын сол әр вузың өзінің шкаласына байланысты. Ол мысалы биыл былай басқаша мүмкін, алдыңғы жылғы мүлдем басқаша болды. Сонымен қатар оны тек бір рет тапсыру керек. Егер де біздің университеттің қабырғасында ол арнайы емтиханда тапсырып, басқа мамандыққа барып, басқа вузды немесе басқа мамандықты таңдай алады, тек бір рет тапсыруға мүмкіндіктері болады. Яғни әр вузды таңдап, төрт мамандық таңдап, төрт рет тапсыру қажет емес. Жақсы. Енді соңғы сұрақ. Жалпы жоу кезетке Қазақ ұлттық педагогикалық қыздар университеті арнайы бір ішкі грант бергенін білеміз. Және де оны кез келген бір адамға емес, яғни арнайы біздің курсымызды өткен бір адам болу керек. Апай, дауысым естіліп тұр ма? Естіліп тұр сіздің дауысыңыз. Жалпы бұл Қазақ ұлттық педагогикалық қыздар университетінің тарихында бірінші рет, иә? Арнайы бір курсқа бір ішкі грант беріп жатқаныңыз. Иә, бірінші рет біз алдын ала әлі ұбт тапсырмаған абитуриенттерге біз ешқандай грантты берген емеспіз. Тек болды пәндік олимпиадалар. Оның өзі өте сирек болды. Яғни ол соңғы жылдары пәндік олимпиадаларда болған, бұл енді алғаш рет болып отыр. Жақсы, мен осы жерде сіздің көзіңізше жалпы біздің курсымызға қатысқан оқушылардың арасында осы ішкі грант ойнатылатыны туралы айтып кетейін. Ішкі грантты кім ұтып ала алады? Ішкі грантты біздің курсымызда, яғни біздің курсымызға 5 пәннен қатысқан оқушы болу керек, ең бірінші шарт. Екінші шарт, 31 майға дейін, 31 мамырға дейін біздің курсымызға қатысқан оқушылар біліп, 50 жұлдыз жинап үлгеру керек. Жұлдыз, бір жұлдызды бір күнде жинай алады олар. Ал бір жұлдыз күнделікті тапсырмаларды орындап отырсаң болды. Міндетті түрде, мысалы үшін 10 сұрақ қойылатын болса, 10 сұрақтың 10-ына да дұрыс жауап беру деген міндетті емес. Сол 10 сұрақты белгілеп шықсаң болды. Сол саған бір жұлдыз беріледі. Жалпы екі шарт осындай ең алғашқы. Одан кейін ұбытыны бағанаға Қазақ ұлттық педагогикалық университеті болғаннан кейін 70 балдан асырып алуың керек. 70 балл алып, 71 балл алып маңызды емес. Сол кезде сен біздің жалпы осы жиынпудың бір грантын, ішкі грантын ұтып ала аласың. Ішкі грант дегеніміз 4 жылға тегін оқу деген сөз ол сіздерге. Жақсы, апай, біз қоштасайық. Мен прямой эфирдің соңында біздің көрермендерімізге біздің бір курсымызды тегін берем деген едім біреуіне. Мен сол қазір ары қарай соны жалғастырамын. Рахмет сізге, қош сау болыңыз. Жақсы, рахмет сіздерге, сау болыңыздар. Сұрақтарыңыз болса, ну жекеме шықсаң жауап беремін. Рахмет үлкен. Жиынпудың жеке представителінің өздерінің ауыздарынан есіттіңіздер. Яғни бұл грант, ішкі грант бір курсқа беру деген тарихта болмаған нәрсе. Олардың тарихында тарихта бірінші рет. Себебі не үшін? Жиынпу мен біздің жұмыс істеп келе жатқанымызға,
уже екінші жыл болды. Сондықтан Жемпу университеті біздің дайындаған шәкірттерімізге, біздің курсымыз арқылы өткен оқушыларға сенімді, яғни уверен дейді, былайша айтқанда. Сол үшін біздің курсымызды өткен оқушыға берейін дедік. Бағанадан бері сұрап жатыр, не үшін оны кез келген бағанағы оқушыға бермейсіздер, 10 жастардың бәрі де қатысуға лайықты ғой дейді. Иә, әрине лайықты, бірақ басқа курста немесе өз бетінше офлайн курс болсын, онлайн курс болсын, қай курсты өтіп жүргеніне біз білмейміз. Соответственно, қандай білім алып жүр, дайындығы қалай болып жатыр, ұбт дайындығы қалай болып жатыр, біз оны білмейміз. Ал біздің курсымыздан өткен оқушыларға біз де уверенбіз. Былайша айтқанда күніге оларға 1000-1500-2000 шақты сұрақтар беріледі. Осындай қиын дайындықпен келіп олар ұбт тапсырады. ұбт тапсырып болғаннан кейін және де оларда бір шанс бар, осы біз ойнатып жатқан 7 гранттың біреуін ұтып алуға мүмкіндігі бар. Тем более қыздардың құлағына алтын сырға, міне көріп жатсыздар, Қазақ ұлттық қыздар университеті 1 грант бөліп жатыр арнайы. Кез келген мамандығына түсе аласыздар ол шеттегі. Және бұл грант именно қыздардың арасында ойнатылады. Біздің курсымызда жалпы 50% ұлдар оқиды екен, 50% қыздар оқиды екен. Қалған 7 гранттың 6 гранты осы жалпы бүкіл қыздардың да ұлдардың да арасында ойнатылатын болса, ал мына 1 грант осы тек қыздардың арасында ойнатылады. Себебі қыздар университеті только қыздарды ғана қабылдайды. Сондықтан қыздар асығыңыздар. Ол үшін курсымызға 20 март, яғни 20 наурызға дейін тіркеліп үлгеру керек. Сондықтан 20 наурызға дейін сіздерге оңай болсын деп арнайы 3 айға 5 пәннен курсымыздың ақысын 28,000 теңге деп қойдық. Біздің профилімізге өтіп көрсеңіз, сілтеме тұр жауап кезет деген соған басып өзіңіздің заявкаңызды қалдырып кете аласыз. Біздің қыздар хабарласады сізге, біздің менеджерлеріміз сіздерге хабарласады. Немесе біздердің директімізге жазыңыздар, кез келген жерден бізге жазсаңыздар, біз сіздерді звондап хабарласып курсымызға бірден дереу қоса қоямыз. Онда мен уәде еткендей, бағана постымызда біз уәде еткендей, біз қазір именно соңғы постымыздың астында комментарий қалдырған бір оқушыға өзіміздің курсымызды тегін береміз. Ойланыңыздар, ол біздің курсымыз арқылы ұбытыға дайындалады, плюс ода мүмкіндік бар 7 университеттің бір грантын ұтып алуға. Менің ойымша өте керемет мүмкіндік. Қазір мен экранды былай ауыстырайын және де компьютерге қарай қояйын. Так, сіздерге ыңғайлы болу үшін. Барлықтарыңыз білеміз, Lisa on Air деген сайт бар. Соңғы постымызды әкеп салдым. Міне, сіздерге дұрыс көрініп тұр ма? Міне, Lisa on Air деген сайт. Арнайы осындай конкурстарды ұйымдастыратын, конкурстардың нәтижесін білетін сайт. Міне осы Lisa on Air сайтында соңғы постымыздағы комментарий, яғни ол адам комментарийден бөлек постымызға лайк басқан болу керек, және біздің парақшамызға тіркелген болу керек. Егер старт дегенді бастаған кезде сол комментарийлердің арасынан бір оқушыны анықтап шығарады. Ал кеттік. Кімге бұйырар екен біздің курсымыздан? Тегін курс, тегін бір орын, 3 айға 5 пәннен дайындалуға мүмкіндік. Жалпы айтатын болсақ, 2412 комментарий бар екен. Құтты болсын.
Абдукаримова деген осы аккаунт лайк басқан екен постымызға, және де біздің аккаунтымызға подписаться еткен, және де өзінің үш досын белгілепті. Сізді құттықтаймыз. Біз сізге қазір Instagram директіңізге жазатын боламыз. Құрметті оқушылар, егер біздің курсымызға қатысып, 3 айда 5 пәннен 28 мың теңгеге дайындалып, оның үстіне 7 тегін ішкі гранттың біреуіне үміткер болғыңыз келсе, онда бізге дайректке тура қадыр жазыңыздар, сіздермен хабарласып, ертең уже сабақты бастап кететін боласыздар. Қалғандарыңызға сәттілік тілеймін. Қош аман сау болыңыздар. Осы наурыздағы ұбытыда сіздерге сәттілік тілеймін. Осы тапсырып жатқан біздің түлектеріңіз бар екен. Сіздер де сәтті тапсырып, грантқа түсулеріңізге тілектеспін.